Бәріне сәлем достар, сендермен бірге мен Нұрасыл. Бүгін сұрақ-жауап видео түсіретін боламыз. Сұрақ-жауап түсірмегелі қандай 0,104 ғасыр өтіп кеткен екен. Алдын өзіміз обществома сұрақ-жауапқа сұрақ қалдырып кетулерін сұраған болатынмын, және 40 шақты сұрақ жиналып қалыпты. Бірақ көбісі 3-4 сұрақтан көп сұрақ қойып тастаған екен. Сол себепті әр адамның көп дегенде 2-3 сұрағына ғана жауап беретін болады. Осы секілді және басқа да хабарламаларды жіберіп алмау үшін подписаться кнопкасын басып, колокольчикті басып қоя салыңыздар. Ал ендеше көп созбай, видеоны бастайық. Алғашқы сұрақ Қазақ Крафттан келіпті. Қалайсың Нұрасыл, мен сұрақтарыма жауап берші. Болашақта қандай армандарым бар? Арманым тұрақты әрі көп табыс табатын кәсіппен айналысу және әртүрлі шет елдерге саяхат жасау. Келесі сұрақ реаниматор және өздерден келіпті. Анимацияны телефонмен немесе компьютермен жасайсың ба? Менде әлі де әзірге телефон, әлі. Бірақ болашақта ноутбук немесе компьютер алуды жоспарлап отырмын. Дегенмен де осы қарапайым Android телефондардың арқасында TikTok'та почти 400 мың подписчик, ал YouTube'да 12 мың подписчикке жетіп отырмын. Ешқандай шектеулерге қарамай, алдыға талпынсаңыздар, белгілі бір нәтижеге жететіндеріңізді біліңіздер. Деп цитат айтып жүрсene. Очень емес болып қалды. Серьез, очень емес болып қалды. Келесі реаниматор және Асылжанның сұрақтары бірдей секілді. Кино немесе қысқаша фильм түсіргің келе ме? Өзімнің шағын болса да бір мультфильм жасағым келген. Бірақ та оған бізге шағын болса да бір топ және уақыт, төзімділік, әрине ақша керек. Бірақ та егер болашақта мүмкіндіктер болып жатса, жасауым мүмкін. Өздердің келесі сұрағы, қандай программамен жасайсың? Бұл сұрақты да көбісі қойып кетіпті. Анимацияны өзім негізі флиппаклип бағдарламасымен жасаймын. Бұл приложение покадровый анимацияны телефонда жасауда ең жақсысы деп ойлаймын. Келесі сұрақ Даниктен келіпті. Қай жылғысың, айдың нешесінде туылдың, қай айда деп. Менің туылған күнім 4 қаңтарда. Так что 5,5 айдан кейін мені құттықтап қойсаңыздар болады. Даниктің келесі сұрағы анимацияны бастауды кімнен мотивация алдың? Анимацияны негізі өзім кішкентай кезімнен бері жақсы көріп айналысатын едім. Кейін орыстың Загатун, Найс, Добряк секілді аниматорлармен өзіміздің Қала, Нуранет секілді аниматорларына қызығып, YouTube'да бастаған болатынмын. Келесі сұрақ Теңізбай Сүлейменовтан келіпті. Жасың қаншада? Қалай аниматор болдың? Бұл сұраққа отдельно бір видео жасайтын боламын. Мен қалай аниматор болдым деп. Алғашқы видеом қандай еді? Сәлем достар, сіздермен бірге мен Қалам KZ достар. Келесі сұрақ YouTube пен TikTok'та нешінші жыл бастадың? 2020-21 жылдары YouTube'да бастаған болатынмын, ал кейін TikTok'та 21 жылдың соңында бастадым. Нұрасылдың келесі сұрағы анимацияны бір өзің жасайсың ба? Әрине. Келесі сұрақ Ерсұлтаннан келіпті. Шынатың кім? Келесі сұрақ қай қаладансың? Сонау Жетісай қаласынан боламын. Сонда туып өсіп, сол жерде әлі тұрып жатырмын. Келесі сұрақ Әлиден келіпті. Мен атым Әлигізет, мен бір видео қосылшы пожалуйста, сұрағым неге тағылысты, неге тағылысты, екінші сен қаяқта тұрасың? Келесі сұрақ Әділжаннан келіпті. YouTube'дағы ең алғашқы досың кім? YouTube бастағалы біраз жыл өтіп, есімнен шығып кетіпті даже. Бірақ екеуі есімде, Нұржан Бро мен Дорги аниматор деген. Егер бұрыннан бері мені қарап жүрген болсаңыз, Майнкрафт анимацияны жасағанда, озвучканы жасауда Нұржан көмектескен болады. Келесі сұрақ Есболдан келіпті. Анимация түсірмесең, не түсірер едің? Негізі көбісі біле бермейді, бірақ мен суретшімін, сурет саламын. Осы салған суреттердің процесін түсіретін едім. Егер мен суреттерім көрулеріңіз келсе, инстаға өтсеңіздер болады, сілтемесін төменде қалдырамын. Ал Есболдың келесі сұрағы неге YouTube'ды көп уақытқа тастап кеттің? Оған жауап берім жатып, үшінші сұрағын жауап берсем деймін. Басқа аниматорлармен бірге коллаб жасайсың ба? Әзірге ол планда жоқ. Ал енді мына сұраққа оралайын, неге YouTube'ды көп уақытқа түсірмей кеттің? Шыны керек, негізі аниматор болсан, YouTube пен TikTok'та бірге алып жүру өте қиын. Бұнымен қоса, мен анимация жасауға деген желаниям қашып кетті, шыны керек. Сол үшін YouTube'да көп уақытқа даже жылдап түсірмей кетіппін. Келесі сұрақ Алиханнан келіпті. Сен қалай анимация жасайсың? Анимациялық видеоны қалай жасайтынымды мына подсказкадегі видеодан көре аласыздар. Ал енді осымен сұрақ жауапты аяқтағым келіп отыр.
Кімдердің сұрақтарына жауап бермедім, айып етпеңіздер. Алынша қош, сау болыңыздар. Келесі кездескенше.